Кеш жарық, құрметті көрермен, Жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Арман Асқарұлы. Алдымен аңдатпа. Дәулескер күйші, дара композитор Нұрғиса Тілендиевтің туғанына 90 жыл. Мерейтойға орай Отырар сазы оркестрі талдықорғандықтарға концерт берді. Қарақылды қақ жарған қазылар байқауы Алматы облысының ең үздік соты атанудан үміткер Ернар Қасымбеков жайлы сәлден соң. Мергендер талдықорғанда садақ атудан жастар мен жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионаты басталды. Енді толығырақ, бүгін Алматы облыс әкімдігі жандағы жастар ісі жөніндегі кеңестің отырысы өтті. Күн тәртібінде облыс әкімінің бірінші орынбасары Махаббат Бегелдиевтің төрағалығымен өңірімізде 2020 жылға дейінгі жастар саясаты тұжырымдамасының орындалу барысы талқыланды. Ол бойынша көпшілік алдында жастар саясаты мәселелер басқармасының басшысы Рустам Алпысбаев есеп берді. Айтуынша, тұжырымдаманың бірінші кезеңін іске асыру мақсатында аймақта біршама жұмыстар істелген. Жыл санап облыс қазынасы жастар саясатын іске асыруға жұмсалатын қаржы көлемі артып келеді. Биылдың өзінде 500 миллион теңгеге жуық ақша бөлінді. Нәтижесінде 75 мың жастың қатысуымен 1 мыңнан астам шара ұйымдастырылды. Олардың қатарында Орбұлақ шайқасы қойылымы, Вена балы, Жас Отау, Дрим Сити және Заманауи Бум-Бумби фестивальдары болды. Сонымен қатар тың бастамалар негізінде әлеуметтік жобалар да қолға алынды. Мыңдаған жастар екі қолға бір күрек тапты. Ал Жасыл ел жасағы елімізде үздік болып танылды. Негізі өңірде атқарылған жұмыс қыруар. Бұл ретте Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы жастар саясаты жөніндегі кеңес хатшысы Айдын Маратұлы жастар ұйымының төрағалары да Алматы облысына жоғары баға берді. Кеңес отырысы барысында түрлі ұсыныс тілектер айтылып, нақты шаралар қабылданатын болды. Жастар саясаты тұжырымдамасының ең бірінші кезеңі аяқталды, сол бойынша есеп бердік. Барлық белгіленген бағандар, тармақтар орындалды, және асыра орындалды. Облыста жастар саясаты вертикалі толықты жүзге асуда. Әр ауылдық округының жасы елбасының жобаларын, бағдарламаны жүзге асыруға дайын. Осы үш жылдың көлемінде республикалы деңгейде бір ауыз толтырып айтатындай дүниелер, шаралар жасалынды. Жалпы жұмыс өте қарқынды және нәтижелі біз қазір көріп отырмыз. Алматы облысында жастар саясаты өз деңгейінде жүзеге асырылуда. Бүгін Ильяс Жансүгіров атындағы мәдениет сарайында Алматы облысының ең белсенді жастары марапатталды. Жылды жастар саясаты мәселелері басқармасы қорытындылады. Облыстық ауқымдағы іс-шараға республикалық жасыл ел штабының жетекшісі Рахат Хамидуллин қатысты. Елордалық қонаққа әрбір аудандық ресурс орталықтарының жұмысы туралы көрме ұсынылды. Ең табыстыларына салтанатты түрде алғыс хаттар табыс етілді. Облыстық қоғамдық өміріне белсене қатысқан студенттерде назардан тыс қалған жоқ. Жастардың өндірістік кәсіпорындарда құрылған комитет басшылары құрметтелді. Мақтау алған жастар мәдениет сарайында кездейсоқ номинат болған жоқ. Себебі олардың барлығы мемлекеттік бағдарламаларды іске асыратын көшбасшылар. Тәуелсіздік күнінің қарсаңында облыс әкімінің орынбасарының алғыс хатымен марапатталғаныма өте қуаныштымын. Бұл маған өте бір үлкен бақыт сыйлайды, қуаныш сыйлайды. Осындай жастарға қолдау көрсету, бұл өте маңызды. Себебі елбасымыз айтқандай, біздің болашағымыз жастардың қолында. Бүгін халықаралық жемқорлыққа қарсы күрес күні атаулы күнге орай Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде жемқорлыққа жол жоқ атты акция өтті. Жиында Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Алматы облысы бойынша департаментінің басшысы Сергей Потанин сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заңын іске асыру бойынша атқарылған жұмыстар жайлы айтты. Сонымен қатар профилактикалық жұмыстарды кеңінен қолдануға ерекше көңіл бөлу қажеттігін жеткізді. Айта кетейік, Алматы облысы бойынша жыл басынан бері 450-ден астам жемқорлық іс тіркелген. Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің білімгерлері жемқорлыққа қарсы. Белсенді студенттерден құрылған топ емтихан уақытында таза сессия акциясын өткізеді. Сонымен қатар әр семестр сайын әр факультет арасында сауалнама жүргізіледі. Тек осы бір күндік 9 желтоқсан күні осы дүниежүзілік жемқорлық қарсы күресімен тоқтап қалмай, бізде әрдайым осы таза сессия секілді жасылдан жасалатын акциялар секілді еркін пікір ортақ жаңағы дискуссия секілді сонымен қатар және жастармен
көптеген акция флешмоб арқылы осы жемқорлыққа қарсы шаралар өткізіліп жатыр. Біз енді облыста жастар саясаты болғандықтан жетісу жастары жемқорлыққа қашанда қарсы. Енді өзімнің қорыта келе айта кететінім, жемқорлықты алдын алу ол ең бірінші өзімізден бастауымыз керек деп. Талдықорғандық ардагерлер 5 жыл бойы атқарған жұмыстарын қорытындылады. Бүгін ардагерлер ұйымы Республикалық қоғамдық бірлестігі қалалық филиалының 7-ші есеп беру сайлау конференциясы өтті. Шараға 200-ден астам адам қатысты. Ардагерлер кеңесінің төрағасы Мұрат халықтың айтуынша, қарияларға жыл басынан бері көптеген көмектер көрсетілген. Мәселен, тұрмыстық және материалдық жағдайларын жақсарту, медициналық көмек көрсету, соғыс және еңбек ардагерлеріне әлеуметтік жәрдеммен қамтамасыз ету. Мыңдаған отбасыға коммуналдық төлемдер бойынша шамамен 26 миллион теңге берілген. 200-ден астам зейнеткер мекенжайлы бойынша кеңес алды. Тек биылғы жылдың өзінде 32 ардагерге жаңа пәтер берілген. Қарияларда қоғамдық шаралардан тыс қалмайды. Аталық өсиетімен бөлісіп, жас ұрпақты тәрбиелеу мақсатында жиындарға жиі қатысады. Сонымен қатар олар өз замандастарының мәселелеріне де бейжай қарамайды. Талдықорған қаласы бойынша 21 мың зейнеткерге арнап қоғамдық бақылау бөлмесін құрған. Біздің комиссияның мүшелерінің бастамасымен қабылдау бөлмесі ашылды бізде. Бұл жерде біз мұқтаж жаңағы соғыс ардагерлері, тылға қатысқан адамдар, жалпы зейнеткерлердің өздерінің жаңағы мәселелері бойынша айына екі рет жаңағы екінші сейсенбі мен төртінші бейсенбіде қарастырамыз. Енді бүгінгі таңда 27 ауызша және жазбаша өтініштері қаралды. Әрбір өтінішке тиянақты жауап қайтарды. Жаңа жол ережесі жаңа тартып, бүгін жол жүрісі туралы заңға түзетулер енгізілді. Сонымен қатар елімізге келген еңбек мигранттары тегін медициналық көмек ала алады. Осы және өзге де маңызды ақпараттар келесі топтамада. Төменгі палатаның жалпы отырысында 2014 жылы қабылданған жол жүрісі туралы заңға өзгертулер енгізілді. Енді ішкі істер қызметкері тоқтатқан жағдайда жолаушылар полиция қызметкерінің рұқсатынсыз көліктен шыға алады. Бұған дейін қабылданған құжатта осыған тыйым салатын норма бар еді. Сонымен қоса мемлекеттік тіркеу нөмірлеріне салынатын баж салығын ұлғайту да қарастырылып отыр. Соңғы 11 айда елімізде жол көлік оқиғаларынан 2000-нан астам адам қаза тапқан. Жалпы отырысқа қатысқан ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымовтың айтуынша, бұл өткен жылғы көрсеткіштерден 5,7%-ға төмен. Қазақстан жылына 300 мыңнан 1 миллионға дейін еңбек мигрантын қабылдайды. Алайда тұрмыс жағдайының нашарлығына байланысты олардың арасында науқасқа шалдығып, айналасына қауіп төндіретін азаматтар да ұшырасып жатады. Соңғы 11 айда елімізге енген шетелдіктердің 123-нен туберкулез анықталды. Ал қауіпті дертке шалдыққан мигранттар Қазақстанда ел азаматтарымен қатар тегін медициналық көмек ала алады. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігі жанындағы ұлттық орталық өкілдерінің айтуынша, мигранттар көп келеді. Көрші елдерде ауруларды дер кезінде анықтау мәселесі шешілмеген. Әрі науқастардың саны жөнінде де ақпарат мардымсыз. Осы түйткілдерді шешу мақсатында аталған орталық жол картасы жобасын ұсынып отыр. Жуырда ғана қазақтың айтыс өнері ЮНЕСКО-ның мәдени мұралар тізіміне енген болатын. Бұл зор мәртебе, үлкен жауапкершілік. Сондықтан айтысты өркендету ісіне мемлекет тарапынан қолдау көрсетілуі қажет. Астанада өткен баспасөз мәслихатында айтыскер одағының төрағасы Жүрсін Ерман осылай деді. Оның айтуынша, қазір ұлттық өнерді дамытуға тек Нұр Отан партиясы мен қалталы азаматтар атсалысып жатыр. Қатары жас буынмен толыққан айтыскер ақындар сөз сайыстарында тек өз дайындығымен шығады. Бұл ретте олардың шеберліктерін шыңдау үшін білім жетілдіру курстарын өткізу қажет. Айгерім Серкқанқызы, жетісу телеарнасы. Алматы облыстық ішкі істер басқармасында жергілікті полиция қызметіне қатысты жаңа заң талқыланды. Жиында ішкі істер министрінің орынбасары Рашид Жакупов өткізді. Аталған заң жобасы мемлекет басшысының ұлт жоспары 5 институционалдық реформасын іске асыру жөніндегі 100 нақты қадамның 30 және 31-ші қадамдарын орындалу мақсатында әзірленген. Елбасы жергілікті қоғамдастыққа есеп беретін жергілікті полиция қызметін құру керектігі туралы тапсырма жүктегені белгілі. Жергілікті полиция қызметінің құзыретіне
құқық бұзушылардың профилактикасы, қоғамдық тәртіпті сақтау, қылмыстық құқық бұзушылықтың алдын алу және жолын кесу, әкімшілік құқық бұзушылықтың істері бойынша іс жүргізу, қылмыстық істер бойынша хаттамалық нысанда сотқа дейінгі тергеп-тексеру жатқызылатын болады. Айта кетейік, республика бойынша 2,5 мыңнан астам учаскелік бекет бар, тағы 371 салынуы қажет. Жаңа заң 2016 жылдың қаңтар айынан бастап күшіне енбек. Жергілікті полиция қызметінің басшысы министрдің ұсынысымен әкім облыстың әкімімен тағайындалады. Ол екі рет бір жылдың ішінде екі рет мәслихаттың және әкімнің алдында жауап береді. И бір рет жылдың ішінде мынау жергілікті халқының алдында жауап береді өз жұмыстарын бойынша. Әйел қоғам қамқорлығында осыған орай Талдықорғанда әйелдерге қатысты зорлық зомбылықсыз 16 күн акциясы қорытындыланды. Акция аясында қалалық ішкі істер басқармасы ардагерлер мен жастардың кездесуін ұйымдастырды. Жиын бақытты ел бақытты отбасы ұранымен өтті. Көпті көрген ардагерлер отбасы құндылықтары туралы әңгімелеп жастарды кешірімді болуға шақырды. Еске сала кетсек, бұл шара қарашаның 25-нен басталған болатын. Осы уақыт аралығында Талдықорғанда семинар, дөңгелек үстел, тренинг сияқты 10-нан аса іс-шара өткен. Жалпы қала бойынша жыл басынан бері әйелдерге қатысты 1230 қылмыстық іс қозғалған. Қалалық ішкі істер басқармасында 11 айында 1230 қылмыс әйелдерге қарсы тіркеліп отыр. Соның ішінде ұрлық та бар, әйел өлтіру екеу бар, 22 зорлық бар, 863 ұрлық именно әйелдерге қарсы қылмыс тіркеліп отыр. Бүгін университетімізде ішкі істер департаментінің ұйымдастыруымен бақытты отбасы, бақытты ел тақырыбындағы өмірде қызметте бірге жүрген ардагер ата-апаларымызбен кездесу болып өтті. Бұл іс-шараның мақсаты жастарға отбасы құндылығын түсіндіру және өмірде көргендерін, ақыл-кеңестерін жастарға тереңінен ұғындыру болып табылады. Сонымен қатар жастардың атынан уақыттарын бөліп келгендер үшін және де бізге тың кеңес мағлұматтар берген үшін рахмет айтамын ол кісілерге. Алматы облыстық соты Жексу өңіріне қарасты аудандар мен ауыл округ сот қызметкерлері арасында үздік сот байқауын жариялады. Қазір 30 қызметкер осы байқауға қатысуға дайындалып жатыр. Солардың бірімен тілшіміз сұхбаттасып қайтқан еді. Ернар Қасымбеков Алматы қаласының тумасы, жасы 35-те. Заң саласында жүргеніне 10 жылдан асқан. Осы уақыт аралығында сот мәжілісінің хатшысы, қаржылық сотының бас маманы сияқты түрлі қызметте болды. Ал 2014 жылы Текелі қалалық сотының төрағасы болып тағайындалды. Мұнда белсенді қызмет атқарып жүр. Биыл Кеншілер қаласындағы істі қарау көрсеткішін 4 есеге арттырып, облыстық сот ұйымдастырған үздік сот номинациясына ұсынылды. Судья болу мүлдем оңай емес. Қиындық туғызатын істер ол қылмыстық істер бойынша адамның тағдырын шешу соттың қолында. Яғни егер де адам ауыр қылмыс жасап жатса, онда оған заңда қарастырылған тиісті жазасын беріп, оны түзеу мекемесіне жіберген кезде әрине бізге оңайға соқпайды. Өйткені оның отбасы мүшелері аңырап қалып жатады. Бірақ та келешекте бұндай қылмысқа басқа да азаматтар жол бермеу үшін осындай жаза тағайындауға тура келеді. Текелі қалалық соты сот.кз порталында жемісті жұмыс істеп келеді. Мамандар мәліметінше соңғы кездері ғаламтор қызметін тұтынушылар саны артқан. Мәселен, 2014 жылы 20 шағым портал арқылы түссе, биыл 214 арыз қабылданған. Қазіргі заманауи жетістіктеріміз ол сот кабинеті арқылы азаматтармен заңды және жеке тұлғалар өз арыздарын, талап арыздарын өз үйлерінде, мекемелерінде отырып бізге арыздар түсіре алады. Бүгінгі таңда 214 талап арыз сот кабинеті арқылы түсіп, 100% оларға жауап қатылды. Жалпы Текелі қалалық сотында 10-нан аса қызметкер бар. Олар күнделікті 10 шақты арыз шағым қабылдайды. Жергілікті тұрғындар қызмет сапасын жоғары бағалады. Еске сала кетсек, үздік сот байқауына қатысушының қызмет сапасы мен іс қарау біліктілігі бағаланады. Мадина Берқызы, Ғабит Қабдрахман, Жетісу телеарнасы, Текеліден. Форте банк қазақстандық ірі банктердің бірі. Заманауи әрі әрбе әмбебап. Бұрынғы Альянс банк, Темір банк және Форте банк сынды үш қаржылық институттың бірігуі нәтижесінде құрылған. Еліміз бойынша меншікті капиталы көлемі жағынан үшінші орынға ие. Жаңа банк әкімшілігінің басты мақсаты халыққа сапалы әрі тиімді қызмет көрсету.
Фортебанк Әмбебап банк басты ерекшелігі Әмбебап картасы. Қазақстандық кез келген банк банкоматынан комиссиялық жарнасыз ақша шешіп алуға жарамды. Тілдей карта тіршілікте таптырмас көмекші. Интернет банкинг арқылы коммуналдық қызмет, мобильдік байланыс, сандық телеарна үшін төлем жасауға болады. Картаның мүмкіндігіне шетелде де шектеу жоқ. Фортебанкын айтып өтетін, есес беретін шарттары жақсы, тиімді, халыққа ыңғайлы. Қандай қиын қыстау жағдайда да бұлар өздерінің пайыздарын көтермейді. Халық үшін қатты жақсы жұмыс жасайды. Фортебанктың және бір ерекшелігі 3 миллион теңгеге дейін берілетін кепілсіз экспресс несиелері. Құжат жинап әбігерге түсудің де қажеті жоқ. Қолыңызда жеке куәлігіңіз болса болғаны. Әр банк өз шешімін 15 минут ішінде шығарады. Жалпы Фортебанк несиелері жалпы жұртқа пайыздық үстемелері төмендігімен тиімді. Наши кредиты отвечают всем требованиям наших клиентов. Біздің несиелеріміз клиенттердің барлық талаптарына сай. Ең бастысы пайыздық төлемі төмен. Кепілсіз несиенің ең жоғары сомасы 3 миллион теңге. 5 жыл мерзімге дейін беріледі. Сондай-ақ басқа банктердегі несиелерін қайта қаржыландырып, үстінен қосымша ақша алуға мүмкіндік бар. Фортебанктың ақша аударымдары тез, депозиттері тиімді. Жеке және заңды тұлғалар үшін ұтымды ұсыныстары да көп. Тиісінше қызмет сапасы да талап үдесінде. Бүгінге Алматы облысында банктың екі филиалы 11 бөлімшесі бар. Қарымды еңбек етіп, қаржылық нарықтағы үлестерін арттырып жатыр. Гүлжанат Нақұлжанова, Абзал Нөсіпов, Жетісу телеарнасы. Құрметті көрермен, енді хабарымызды экономика жаңалықтарымен жалғастырамыз. Арайлым, көрерменмен бөлісер қандай жаңалықтарыңыз бар? Рахмет, Арман. Экономика саласында атап өтерлік бірнеше маңызды жаңалықтар бар. Оларды бірер секундтардан соң баяндайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі бағамдық айырмашылық бойынша салымшыларына өтемақы төлейтін болады. Бұл туралы бүгін ұлттық экономика министрі мәлім етті. Ол үшін министрлер кабинеті қордан 36,9 миллиард теңге бөледі. Оған қосымша банк қаражатынан 24 миллиард теңге алынады. Осылайша банк клиенттеріне 61 миллиард шамасында өтемақы берілетін болады. Алайда оның нақты шарты мен өтініш қабылдау уақыты әзірге белгісіз. Жақын күндері халықты хабардар етеміз, дейді банк басшысы. Қазақстанның алтын валюталық резервтері 9%-ға азайды. Яғни қазір ұлттық қордың активтері мен жалпы халықаралық резервтерді қосалғанда 92,836 миллиард доллар болып тұр. Ал бұл көрсеткіш жыл басында 102,452 миллиард доллар көлемінде болған екен. Айта кетейік, жыл басында резервтік динамика бірнеше рет құлдырап қайта көтерілген болатын. Ал осы жолы қалай болатындығын сарапшылар кесіп айта алмай отыр. Жалғастырамыз. Қазақстандағы тауарлар мен қызметтер бағасы ұлттық валюта арқылы жүзеге асады. Бұл ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышевтің мәлімдемесі. Үкімет отырысында сөз алған ол мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша экономиканы долларсыздандыру ісін жақсылап қолға алғандығын жеткізді. Бүгінде үкімет пен ұлттық банк осы бағытта жұмыстарды бастап кеткен. Оның айтуынша, теңгенің маңыздылығын арттыруды тек экономикамен ғана байланыстырмай, басқа іс-қимылдар арқылы да реттеген жөн. Сондықтан алдағы уақытта ұлттық банкпен бірге отырып, экономиканы долларсыздандыру үшін мемлекеттегі құнды қағаздарды, биржа саудасын реттеуді және жарнама нарығындағы қызметтер мен тауарлар бағасын теңге арқылы жүзеге асыру шаралары қабылданбақ. Мұнай экспорттаушы елдердің валюталары құнсызданып барады. Мәселен, канадалық доллар мен Норвегияның кронасы долларға шаққандағы құнын біршама жоғалтқан. Нақтырақ айтатын болсақ, ақш долларының канадалық валютаға қатынасы 0,125%-ға қымбаттаса, евроның кронаға қатысты бағамы 0,148%-ға көтерілген. Сарапшылар бұл жағдайды әлемдік нарықтағы мұнай бағасының төмендеуімен байланыстырып отыр. Алайда экономикадағы қиындықтар мұнай бағасына тәуелсіз елдерде де байқалады. Мәселен, жарты жыл бойы әлем назарын өзіне аударған Грекия экономикасы әлі қалпына келе қойған жоқ. Үндеу шаралары негізгі бағыт қалған елде жұмыссыздық мәселесі өршіп тұр. 25,6%-дық көрсеткішпен Грекия екі қолға бір күрек таппай жүргендердің саны бойынша Еуропада көш бастап тұр. Италияда да экономикалық өсімнің байқалмай тұрғанына осымен 15 жыл болған екен.
Хабар соңында деттегдей валюта бағаммен таныстырып өтейін. Бүгін ақш долларының сатып алу бағасы 308 тенге 61 тиын, сату 310 тенге 59 тиын. Еуран сатып алу 336 тенге 75 тиынға көтерілсе, сату 339 тенге 70 тиын болып тұр. Ал Ресей рублін сатып алу 4 тенге 80 тиын, сату 4 тенге 60 тиын. Құрметті көрермендер, экономика саласындағы соңғы жаңалықтар осындай болды. Хабарымызды әріптесім жалғастырады. Ал мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Арман, сөз кезегі өзіңізде. Теңгеміздің тұғыры биік болсын делік, ал біз шетел жаңалықтарына шолу жасаймыз. Британ ардагерлері биліктің Сирияны бомбалау туралы шешіміне қарсы, ал Твиттер әлеуметтік желісінде 2015 жылдың ең көп қозғалған тақырыптары белгілі болды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Британ ардагерлері биліктің Сирияны бомбалау туралы шешіміне қарсы. Осыған орай бейбітшілікті қалайтын ардагерлер ұйымы наразылық акциясын ұйымдастырды. Лондондан Даунинг көшесінде жиналған олар қантөгістерге қарсылығын білдіріп, кеуделеріндегі медальдарды мен ордендерін министрлер отыратын ғимараттың алдына тастады. Ардагерлер мұны соғысқа деген жеккөрушілігімізді көрсету үшін жасадық дейді. Естеріңізге сала кетсек, осыған дейін Ұлыбритания парламенті премьер-министр Дэвид Кэмеронның Сирияны бомбалау туралы ұсынысын қолдаған болатын. Албания астанасы Тиранда үкіметке қарсы ереуіл өтті. Оны Люльдим Баша жетекшілік ететін Албания демократиялық партиясы ұйымдастырған. Наразылық акциясына шыққандар үкімет басшысын жемқор және ел экономикасына дағдарыса келді деп айыптап, оның орнынан кетуін талап еткен. Оған қоса ашуға булыққан оппозиция мүшелері үкімет ғимаратына таспен, жұмыртқа және түрлі түсті бояулар шашып, түтіндететін баллондармен атқылаған. Енді олар талаптары орындалмайынша ереуілді тоқтатпайтындарын жеткізді. Орегон штатында нөсер салдарынан жолдардағы көлік қатынасы тоқтап, мектептер уақытша жабылды. Вашингтон штаты да табиғаттың тосын мінезімен арпалысып жатыр. Синоптиктердің хабарлауынша, аймақтарда түскен жауын шашының орташа мөлшері 5-10 сантиметрге дейін жеткен. Төтенше жағдайлар қызметі өкілдері тұрғындардың 2 күн өзенге жақындамау қажеттігін айтып, ескерту жасады. Қазір қауіпсіздік шаралары жалғасып жатыр. Твиттер әлеуметтік желісінде 2015 жылы ең көп қозғалған тақырыптар белгілі болды. Биыл Твиттердегі қауымды ең көп толғандырған мәселе британиялық тігіншілер тіккен көйлектің түсі екен. Естеріңізге сала кетсек, ақпанның аяғына ғаламторға жарияланған көйлек түсі келушілер арасында қызу пікірталас тудырған. Желілердегі екіге бөліп тастаған еді. Олардың біріншісі көйлек ақ және алтын сары түстерден құралған десе, екінші жақ көгілдір күңгірт түсті көріп тұрғандықтарын ешбір танбады. Сөйте бұл тақырып 26 ақпаннан 27-сіне қараған түні 4,5 миллион рет қайта оқылған екен. Майдина Берқызы, Жетісу телеарнасы. Биыл Қазақ ұлттық аграрлық университетінің құрылғанына 85 жыл толды. Осы мерейтойға орай жоғарғы оқу орны республика бойынша 10 азаматқа университеттің құрметті профессор атағын берді. Олардың қатарында Қаратал аудандық мәслихатының хатшысы Бақыт Исмаилов та бар. Бұл ұзақ жылғы білім ордасымен тығыз байланыстың нәтижесі. Қараталдық азаматтың ауданға осы оқу орнының түлектерін тартсақ деген жоспар да бар. Бақыт Смайлов Қазақ ұлттық аграрлық университетінің түлегі, диплом алысымен бірден туған ауылына оралған. Содан бері ұзақ жыл ауыл шаруашылық саласында еңбек етті. 1990 жылдары алғашқылардың бірі болып жеке шығып шаруашылық құрды. Бүгінде Қаратал акционерлік қоғамы облыстағы іргелі құрылымдардың бірі. Өзі қазір оның құрылтайшысы саналады. Аудандық мәслихат хатшылығын да абыроймен алып жүр. Аграрлық университетпен байланысты әуел бастан ақ орнатқан. Осы оқу орны ғалымдарының көмегімен малдан асыл тұқымды, ал егіннен элиталық шаруашылық атанды. Мұнда студенттер тәжірибеден өтуге тұрақты түрде келіп тұрады. Жылына екі рет лекция оқуымызға болады. Сол білгенімізді айтып, осындай біз өмірден тәжірибе жинағанымыз бөлісіп, ол кісілер бізге жаңағыдай студенттерді жіберіп, жаңағыдай бізді осы жерден көріп, шаруашылықты нағыз практикалық жүзде жаңағыдай қойды қалай қырқу керек, мысалға егінді қалай өсіру керек, соның бәрін практикалық жүзде біз көрсетеміз. Ол кісілерге де тығыз байланыста жұмыс жасаймыз. Бүгінде Қаратал акционерлік қоғамында 100-ге жуық адам еңбек етеді. Мына дағдарыс кезінде бәрінің де жұмыс орны болады. Жалақыдан да кешіктіру болмайды. Оған қоса әлеуметтік міндеттемелер де сақталады. Оның үстіне мәслихат хатшысы ретінде барлық құрылымдарға осындай талап қойып отырмыз дейді халық қалаулысы. Мынау социальный сфераға жаңағыдай жылына 2-3 миллиондай ақша бөліп тұрамыз. Жаңағыдай мынау мектепке жол программалары бар. Мынау инвалидтеріміз бар, мынау қазір детский дом бұрын болған, қазір тарады жаңадан частный детдомдар ашып жатыр, оларға да көмек беріп жатырмыз.
енді бұл кризис деп атырмыз, анау болмайды, мынау болмайды дейді, бірақ біз бәрі сол елбасымызға сенеміз. Қараталы шаруашылығы 1000 гектардан аса жерге түрлі дәнді дақылдар егеді. Биыл астық әр гектарынан 22 центнерден айналды. Мал басы да көбейіп келеді. Бүгінде қойдың өзі 10 мыңнан асады. Құрмет орденінің иегері, аграрлық университеттің құрметті профессоры Бақыт Смайылов ауыл шаруашылығы дамыса ауылдағы жұртшылықтың жағдайы түзеледі деп біледі. Бұдан былай да аудандық мәслихат хатшысы ретінде елдің мұңын мұңдап жоғын түгендемек. Қарлығаш Қайпекова, Мәулен Несіпбеков, Жетісу телеарнасы, Қаратал ауданынан. Биыл халқымыздың бір туар перзенті, дәулескер күйші, даңқты композитор Нұрғиса Тілендиевтің туғанына 90 жыл. Осыған орай өре өнер майталманының тікелей ұйымдастыруымен құрылған отырар сазы фольклорлық этнографиялық оркестрі Талдықорған жұртшылығына концерт берді. Атабайұлы көздерісінде әр концертін өзінің рухани ұстазы. Жүз жасаған жыралбы Жамбыл Жабаев қарналған ата толғауы күйімен бастайтын. Отырар саз оркестрі қалыптасқан дәстүрді бұзбады. Бұл ұжымның көрермен ықыласына бөленіп жүргеніне 34 жыл. Оркестр құрамындағы музыканттардың көбі ұлы композитордың шәкірттері. Олардың әр қайсысы қазақ сазының сайып қыраны атанған талант иесінен тәлім алғандығымен мақтанады. Аталған ұжым ұлы композитордың 90 жылдығына орай еліміздің бірнеше өңірін аралап, концерт өткізуді жөн санаған. Алғашқысын Астана мен Алматы қаласында ұйымдастырып, бірден біздің шаһарға бет бұрған. Оның өзіндік себебі де бар. Талдықорған өңірі өзімнің туған жерім. Нұраған жиі келетін жері қайын жұртына. Алматыдан кейінгі ең жақсы көрген Нұрағаның ең жақсы көрген қаласы Талдықорған қаласы болған. Біз Астанаға барып келгеннен кейін осы Талдықорған қаласына бару керек деген ойымызда болды. Сонан кейін бұл кісілерден не алдық, шақыру, келіңіздер деген. Соныменен келіп отырған жағдай. Музыка Махамбеті өмірінің соңына дейін осы оркестрдің көркемдік жетекшісі, әрі бас дирижері болды. Бүгінде өнер майталманының артында қалған жалғыз қызы Дін Зухра әкеден қалған аманатты абыроймен алып келеді. Жетекшілікті қолына алған жас дирижер ұжымды жаңа жетістіктерге жетелеп жүр. Осы жыл біз үшін өте маңызды жыл болып өтті. Енді құрамымыз біздің 60 адам. Келешекте тағы да көбейтетін ой бар. Бүгінгі концертке қатысқан біздің әншілеріміз Майгүл апай, Майгүл Қастырғанова, халық әртісі Салтанат Аман және Фархат Кубиев өзіміздің оркестрдің солистері қатысты. Осы сіздердің қыластарыңызға үлкен рахмет. Жетісулықтарға керемет кеш ұсынған оркестр ұжымына облыс әкімінің бірінші орынбасары Махабат Бегелдиев алғыс білдірді. Сонымен қатар сазгердің жарына орамал жауып, арнайы сыйлықтар табыс етті. Арайлым Таңатарқызы, Ержан Дүйсенов, Жетісу телеарнасы. Діни тұрақтылық ел дамуының кепілі. Осындай атпен бұқаралық ақпарат құралдары арасында өткен облыстық мақалалар байқауы қорытындыланды. Діни тақырыпқа негізделген сайыстың басты мақсаты халықтың дінге деген оң көзқарасын қалыптастыру. Сонымен қатар діннің қоғам өміріндегі алатын орнын жұртшылыққа кеңінен түсіндіру. Өйткені дін қылдан нәзік, ұстараның жүзінен өткір. Аса мұқияттылық керек дейді шараны ұйымдастырушылар. Сондықтан діни тақырыпты насихаттауда бұқаралық ақпарат құралдарының атқарар рөлі маңызды, тілші шеберлігі қажет. Жалпы байқауға Алматы облыстық дін істері басқармасы ұйытқы болған. Оларға қатысушылардан 50 мақала келіп түскен. Нәтижесінде 6 мақаланың авторы жүлделі орындарға ие болды. Ал үздік мақала номинациясы бойынша бірінші орынды Қарадала Тынысы газетінің бас редакторы Анар Дүйсенбайқызы жеңіп алды. Ұйғыр ауданында Қарадала Тынысы газеті былтырғы жылы да осы жаңағы конкурсқа қатысып жүлделі үшінші орыннан көрінген болатынбыз. Биыл міне журналистіміз ынталандырып, өзіміз бірінші орыннан көрініп отырмыз. Бұл байқауға алдағы уақыттарда да жаңағы біздің газет тарапынан, аудандық газет тарапынан жақсы-жақсы мақалалар жариялап, соған қатысамыз деген үміттеміз.
Талдықорғанда садақ атудан жастар мен жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионаты басталды. Оған 100-ге жуық мерген қатысып жатыр. Спорттық шара ел тәуелсіздігі күніне арналып отыр. Жабық кешендегі биылғы ел біріншілігінің маңызы жоғары. Өйткені нағы осы жастағы спортшылар арасында келер жылы Ресейде болатын Азия балалары халықаралық турниріне қатысушылар іріктеледі. Сондықтан Жетісу жеріне еліміздегі құралайды көзге ататын саңлақтардың бәрі осында деуге толық негіз бар. Тәуелсіз күніне арналған халықаралық жарысқа 8 рет қатысып тұрмын. Бұл жарыстың бізге тәжірибе алмасуға бірден бір үлкен жарыс. Осы Талдықорған жерінен осы садақ спортының дамығана көріп тұр. Биылғы олимпиада лицензия алғанның өзі үлкен жетістік. Садақ спорттық ұлттық спорт олимпиадалық ойын осының ары қарай дамып, балаларымыз олимпиададан үлкен-үлкен орын алады деп сенемін. Бұл жарыс екі жаттығу бойынша өтеді. Спортшылар 18 бен 25 метрден нысананы көздеп шеберліктерін сынайды. Олар классикалық сонымен қатар компаунд садағымен жарысқа түсіп жатыр. Жас өрендердің өнерін тамашалауға Қазақстанның майталман мергендері де келіпті. Бұл тізімде биыл Азия чемпионатында қола медальға ие болып, Рио-де-Жанейро олимпиадасына жолдама алған Султан Дүзелбаев та бар. Садағатым айналса бастағанда ең бірінші жарыстарым осы жарыстан бастаған және жас кезінде осы бастағанда екі рет ұтып алғам осы жарысты, екі рет қатысып. Ендігі алдағы осы мақсатымыз олимпиада ойындары. Оған қарқынды бәсеке дайындалып отырмыз, босансуға болмайды. Қазақстанның әр тарабынан келген саңлақтар апта соңына дейін сайысатын болады. Жарыс нәтижесі жексенбі күні шығып, еліміздің жаңа құрамасы белгілі болмақ. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Құрметті көрермен әріптестерімнің бүгінгі әзірлеген жаңалықтар легі осымен тәмәм. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.